Алматының барахолка базарындағы өрт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу фактісі бойынша тергеу жүргізілуде. Айта кетейік, кеше кешкі сағат 5-те сауда орнында қызыл жалын шарпыған жөнінде ақпарат түскен. Өртті сөндіруге жеке құрамнан 110 адам мен 23 техника бір тік ұшақ жұмылдырылды. 2300 шаршы метрге жайылған жалын 1,5 сағатта оқшауланды. Тік ұшақ арқылы 30 тонна су төгілген. Бүгін таңнан бері оқиға орнын зерттеу, халықтан тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңда оқиға орнына анықтаушы төтенше жағдайлар департаментінің анықтау бөлімі бірқатар тергеу істерін жүргізуде, яғни бірнеше сараптамалар тағайындалды. Сол сараптамалардың нәтижесі бойынша өрттің себебі мен материалдық шығыны белгілі болады.